Опа. Ей, мен қаяқтам? Бауырым, мен қаяқтам? Сен армиядасың, қазір бізде дайындық. Армияда? Қалай сонда? О, қолымда аржа бар. Не ол? Армияда. Бұл жақта не істейміз қазір? Қазір ұшақтан түсесің де Бермуда картасына секіреміз. Және де ол жерде біз бір-бірімізбен атысып, жалпы дайындық болу керек. Дайындық, ема. Раунд басталып жатыр. 3, 2, 1. О! Опа, келдік қой. Не деген? Мына жер. Секіруге қорқамын мен. Секіресің, өліп қалмайсың ғой, парашют бар. Парашютке секіріп көргенсің ба? Жоқ. Онда көр, секіресің. Факториға түспейміз. Қай жерге түссем болады? Любой жерге түсесің, бірақ абайла, айтып қояйын. Бұл жерде өлсең, басынан бастайсың. Қайттан келем ба? Қайттан басынан бастайын ба? Иә. Эх. Бұл саған Бермуда картасы. Да, астыңа түс. Жоқ, мен ана ең соңғы жеріне түсем. Мына жерге түсемін мен. Ал, кеттік. Ма қорқынышты ғой. Мә, мына қасына питомец қалай-қалай түсіп отыр ғой, өлмей ме екен? Айланып отыр ғой. Опа, опа. Мә, мына қасындағы жануар өлмей ма? Қорқып жатырмын мен бұны. 3 ай болды ғой асырап алғаныма. Өліп қалмай ма? Питомец. Мен мынаны ұстай алмаймын, қолымды жіберсем мен құлаймын. Абайла, питомец, абайла. Мен сені жақсы көремін. Ай. О, жо, жо, нормально, нормально. Уф. Мына жерге адамдар түсті ме? Иә, түскен сияқты. Мен әлі біреудің парашютін көрдім ғой. Ой, вот төбеге лақтырып жатыр мен. Жарайды, мына жаққа кірейік. Міне, міне, мына жақта бірдеңе жатыр. Что-то бір төрт бұрышты бірдеңе тауып алдым ғой. Мен бұл жақтың заттарын әлі білмеймін дұрыс. Қолыма мылтықсы көрмеген адаммын. Қаштым, қаштым, қаштым. Өлтірмей тұрған кезде тез-тез жаным бар да қашайын. Опа деп мына жерге қашып кетейін. Қай жерде? Ой! Ой, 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 шашыма жетіп тастадым ғой мен. Жердің мынаның орнына, что-то мынаны алып алайық. Не, мына кісіні алып алайық. Болды ма? Менде мынада граната бар екен, ә? Опа, опа, опа. Біреуді көрдім мына жақтан. А, ойбай, магазин екен ғой. Былай, мынаның орнына мынаны алып алайық. Опа. Достар, мән бермей ақ қойыңыздар, мен әлі бұл жерден ештеңе білмеймін. Жалпы мені алып кетіп қалған соң сразу видео түсіріп бастадым. Білмей, көзім ұйықтадым кеше түнде. Үйге біреулер келді. Есікті аштым. Потом қайтадан өздерің отыра бер, достарым шығар деп ойладым да. Өздерің отыра беріңдер деп өзім ұйықтап қалдым. Білмеймін, жолда жүргендей дос шықты ма, әйтеуір көзімді ашып қалсам, ұяқта жатырмын ғой мен. Ұйқымнан тұрдым да сразу не, видеоны бастадым. Походу бұл Free Fire деген ойынға қатты ұқсайтын сияқты. Жарайды, мына жерлерде адамдар бар. Бір емес, енді бір екі. А, ана, ана, ана. Ой, бұл көре алмай қалдым. Опа. Опа, көрдім, көрдім, көрдім. Оп, ой, бұл мынау мен байқап қойдым ма? Аптечка жеп жатыр ма не? Секірейік ал. Опа. И жаққа тұрайық та. Күтейік ана нен шыққан. Немесе стенкасы жоқ болған күтейік. Сіздер арнаға тіркеліп лайк басып отырыңыздар. А, менде бір ой бар. Ай, қаш. Опа. Ха-ха-ха. Бот, мен өлтірем деп ойладың ба? Дым ойнай алмайсың, еще мен өлтірем деп қояды. Мә, мына жердегі босқа кетті ма? Той бір. Хотя бы аптечка бар ма? Жеп алайық. Ой, бұл зона келе жатыр. Қаштық. Стенка жоқ қой менде. Қаш құрсын. Айда. Ой, ай, ай. Мына жанды кетіреді ғой. Жарайды, мына мотоциклмен жүрмей ақ қояйын. Ух, мына жерде ең бастысы өліп қалмасақ болды ғой. Әйтпесе басынан бастайсың дей береді. Мені ата алмаймын. Денеге әрі денеге тиген оқтың бәрі аштады ғой мына жақта. Ой, не істейік, қиналатын болдым. Если что, адам бар болса, Рональдо бар, қолданып қаламыз. Баяғыда мына жер Ассасиннің жері еді ғой. Мына зданияның орнында Ассасиннің зданиясы тұратын еді, достар. Қазір ондай емес. Ассасинді алып тастаған. 200 теңгем бар ма менде? Не сатып алуға болады бізге? Үшінші рюкзак сатып алайық, мынаны сатып алайық. Болды, сонымен. Опа, уже заттар сыйқы толып қапты ғой. Опа, мынаның орнына мынаны сатып алайық та. Чё-то менде андай ары жақ көтеретін бар сияқты. Тапса жердім оны. Опа. Мынаны алайық. Потом осындай луттардың бәрін жинай берейік әзірше. Бізге көтеретін керек. Оружиені көтеретін. Адам жоқ осы жерде. Атып шықпасын қазір алдыма. Асырын келе жатқан жоқ па? Жоқ. Ема. Қызыл зона не ол? Мына жақта қып-қызыл тұр, мынау мен тұрған жерде. Түсінбей едім. А, ойбай, ойбай, граната түсіп отыр. Аспаннан бомбалар түсіп отыр ма, не болып отыр? Өлмей тұрған кезде қашу керек маған. Мына үйдің ішіне кіріп кетейін. Бір жағынан зона, бір жағынан қызыл. Опа, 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 опа. Кісінің орнын алып алайық. Ай, мына жанды жейді екен. Че за зона мынау? Давай, жүгір. Ойбай, мына жылдам ғой зона. Жете алмай келем. Ай, тоқта. А, давай, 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 давай. Аз қалды, аз қалды, аз қалды. Аз қалды деймін. Жетсей. Ай. Уф, все болма. Адам, адам, адам. Ай-ей. Басына беріп тастағансың ғой. Ана алып. Все, болды, кеттік. Опа деп шығып кетейік. Все. О! Ойбу! А, бля,